Сәлеметсіз бе, құрметті синтетикалық биологияның ізбасарлары. НАС Қазақстан командасының YouTube арнасына қош келдіңіздер. Бүгін біз синтетикалық биология әлеміндегі ең қызықты оқиғалардың бірі халықаралық гендік инженерлік машиналар байқауы, яғни iGEM туралы сөйлесетін боламыз. 2003 жылы құрылғаннан бері iGEM әлемнің түпкір-түпкірінен келген студенттерге синтетикалық биологиядағы инновацияларын көрсететін платформа болды. Осы жылдар ішінде байқау айтарлықтай өсті және қазір 60-тан астам елден 400-ден астам команда жыл сайын байқауға қатысады. iGEM-нің ерекшелігі тек байқаудың өзінде ғана емес, сонымен қатар қол құрған қоғамдастықта. iGEM синтетикалық биологияны ілгерілету үшін ортақ мақсатта жұмыс істейтін әртүрлі тәжірибесі мен дағдылары бар студенттер топтарын біріктіреді. Алдымен iGEM-нің құрылу тарихы туралы айтып өтсек. iGEM тарихы синтетикалық биологияның екі пионерінен Том және Рэнди Редбергтен басталады. Том мен Рэнди білім беру инженерлері және ерте ERP ANET әзірлеушілері болды. Бұл 2000 жылдардың басы болды. Том инженерлік принциптерді биологияға қолдану идеясына қызығушылық танытып, MIT жасанды интеллект зертханасында биологиялық зертхана құрды. Томның жақын досы Рэнди де биологиялық жүйелер инженериясы идеясына құмар болып, Томға осы идеяны зерттеуге қосылды. Уақыт сәтті болды. Адам геномының реттілігіне зерттеулері өз мәресіне жеткен болатын, және ДНК синтезі коммерциялық түрде қолжетімді бола бастады. ДНК транскрипциясы зерттеушілерге ДНК-ны оқуға, ал ДНК синтезі ДНК-ны жазуға мүмкіндік берді. Қолында ДНК транскрипциясы әрі ДНК синтез бөлшектері бар зерттеушілер физикалық ДНК молекулаларын таза ақпаратқа, содан кейін таза ақпаратты физикалық ДНК молекулаларына айналдыра алды. Екі технология бірге биологиямен жұмыс істеудің жаңа тәсілдеріне, соның ішінде инженерлік тәсілдерінің дамуына жол ашты. Жүйелік инженерияны жақсы меңгерген Том мен Рэнди компьютерлік жүйелерді құрастыруда қолданған әдістерді қолдана отырып, биологиялық жүйелерді жобалап құрастырғысы келді. Том тірі жасушаларда биологиялық жүйелерді құру үшін пайдаланылуы мүмкін стандартталған биологиялық бөліктердің каталогын BioBricks жасау идеясын ұсынды. Томның Independent Vector Design for Standard Assembly of BioBricks басылымы синтетикалық биологтардың тарихына еніп, стандартталған биологиялық бөліктердің тізілімін құруға негіз болды. 2003 жылдың қаңтарында Том мен Рэнди синтетикалық биологияның тағы бір пионері Дрю Эндимен және Массачусетс технологиялық институтының электротехника профессоры Джеральд Салсманмен бірге тәуелсіз әрекет кезеңі курсын жүргізді. Онда негізінен бакалавриаттың 16 студенті бар. Том, Рэнди, Дрю және Джеральд компьютерлік жүйелерді жобалауда жақсы жұмыс істеген тәсілдерінің биологиялық жүйелерді жобалауда жұмыс істей алатынын тексерді. Бұл курста студенттер зертханада ДНК-ны құрудың егжей-тегжейлерінен гөрі ДНК тізбегін жобалауға назар аударды. Студенттердің жобалары интернет арқылы ДНК синтезімен айналысатын Blue Heron компаниясына ақпарат ретінде жіберілді. Ал синтезден өткен ДНК оларға Массачусетс техникалық институтына қайтарылатын еді. Бұл бүкіл өмірді өзгерткен курс уақыт өте келе халықаралық генетикалық инженерлік машиналар, яғни iGEM байқауына айналды. 2003 жылы қиын жыл болғанмен, ДНК құрылымдарының барлығы бірдей синтезделмегенмен, ал синтезделген ДНК-ның барлығы жасушаларда жұмыс істемегеніне қарамастан, бұл синтетикалық биологиядағы революцияның басталуын белгіледі. Содан бері iGEM жыл сайын мыңдаған студенттер қатысатын жаһандық феноменге айналды. Редберг байқауды басқарудан бас тартқанмен, оның iGEM көзқарасы жас ғалымдар мен инженерлердің жаңа буынын синтетикалық биологиямен айналысуға шабыттандыруда. Ал енді осы 20 жылдағы ең маңызды iGEM оқиғаларына шолу жасайық. 2003 жылы студенттер Майкл Левитстің және Станислас Лейблердің репрессиялатыры негізінде жасушаларды жыпылықтайтын биологиялық жүйелерді әзірледі. Том Найт
өзінің Bio-Bricks құрастыру стандарты идеясын жүзеге асырды. 2004 жылы iGEM 5 команданың қатысуымен жазғы жарыс ретінде ұйымдастырылды. Бостон университеті, Caltech, Массачусетс технологиялық институты, Принстон және Остиндегі Техас университеті. iGEM қоғаммен жұмыс істеу, яғни пайдалы нәрсе жасау, басқалармен бөлісу құндылықтарымен құрастырылды. 2005 жылы iGEM нағыз халықаралық жарысқа айналды. Оған 4 елден, соның ішінде Канада, Германия, Ұлыбритания және ақш-тан 13 команда қатысты. 2006 жылы командаларға өз жобаларын әлеммен онлайн бөлісуге мүмкіндік беретін командалық сайттар пайда болды. 2007 жылы командалардың жетістіктерін тану үшін медаль критерийлері енгізілді. 2008 жылы қауіпсіздік пен қауіпсіздікті ресімдеу. 2009 жылы iGEM тобының жұмысы Nature Biotechnology мұқабасында көрсетілген. 2010 жылы PSP1C3 жеткізу стандарты ретінде енгізілді. 2011 жылы iGEM ресми түрде Type IIS құрастыру стандартын қабылдады. 2012 жылы iGEM штаб-пәтері MIT-ден көшірілді. 2013 жылы iGEM 501 коммерциялық емес ұйым ретінде ресми тіркелген. 2014 жылы бірінші iGEM Giant Jamboree. 2015 жылы iGEM-ге қатысушылар мен жұмыс берушілерді байланыстыратын бірінші мансап жәрмеңкесі. 2016 жылы iGEM Giant Jamboree синтетикалық биологтардың ең үлкен жиналысына айналды. 2017 жылы iGEM жобасы іске қосылғаннан кейін қазіргі iGEM қауымдастығы. 2018 жылы iGEM соңғы жыл командалары тізімге физикалық мәліметтерді жібереді. 2019 жылы iGEM Парижде iGEM Europe ашылғанын хабарлайды. 2020 жылы iGEM кәсіпкерлік жобасы іске қосылды. Қазіргі iGEM Startups. 2021 жылы iGEM лигаларының ресми іске қосылуы. 2022 жылы Парижде бірінші Гранд Ралли өткізілуі. 2023 жылы iGEM 20 жылдығын тойлайды. iGEM жұмыс істеген жылдар ішінде синтетикалық биология саласында революциялық инновациялар жасалды. 2008 жылы Альберта университетінің тобы ауыз судағы мышьякты анықтауға қабілетті биосенсорды жасап шығарды. 2011 жылы Кембридж университетінің командасы қатерлі ісік жасушаларын анықтауға және жоюға қабілетті генетикалық схеманы жасады. Ал 2019 жылы Токио университетінің командасы фотосинтез арқылы көмірқышқыл газынан алкоголь өндіретін жүйені ойлап тапты. Биыл iGEM өзінің 20 жылдығын тойлайды. Сонымен, егер сіз синтетикалық биология қызығатын студент немесе ғылым мен инновацияға қызығатын болсаңыз, iGEM жаңалықтарын қадағалап арнамызға жазылыңыздар және жаңа бейнелерден хабардар болу үшін қоңырауды басыңыздар. Кім біледі, бәлкім синтетикалық биология әлемдегі келесі үлкен инновацияның дүниеге келуіне сіз себепкер боларсыз.